Финляндияның Турку қаласында болған шабуылды тергеуден кейін 5 адам тұтқындалды. Қазір полицейлер олардың қылмысқа қатысы бар жоқтығын анықтап жатыр. Естеріңізге сала кетейік, кеше бір ер адам Турку қаласының орталығында жүргіншілерге пышақпен шабуыл жасаған болатын. Салдарынан 2 адам мерт болып, 8-і түрлі жарақат алды. Тәртіп сақшылары қаскөйді аяғынан жарақаттап қолға түсірген. Оқиғадан кейін Финляндияда сақтық шаралары күшейтілді. Жасалған шабуылдың лаңкестік екендігі анықталды.